Облыс әкімі Даниал Ахметов аптаның басында жармаға жасаған кезекті жұмыс сапарында өңірдің әлеуметтік экономикалық даму бағытын бағдарлай отырып, оқу ғимараттарын сондай-ақ аудандағы кәсіпорындардың тынысымен де танысып қайтқан еді. Аймақ басшысының сапары жайлы Назира Адақ жалғассын. Әуезов кентіндегі Бақыршық орта мектебі. Ескірген оқу ордасы бүгін жаңа кейіпте. Күрделі жөндеуден өтіп, бүгінде жылы жарық ғимаратқа айналып саман талабына сай білім беруде. Атап өтерлігі бұл мектепте орыс сыныптарындағы қазақ тілінің деңгейі де жоғары. Аймақ басшысы дәл сондай тіл тәлімгерлермен жеке кездесті. Біздің мектебіміз 1973 жылы салынған. Оған дейін жаңа ешқандай күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген жоқ. 2020 жылы бізге ауыл мейірбесігі бағдарлама аясында ақша бөлінді. Оған жаңағы облысымыздың әкімі Даниал Кенжетайұлы көп көмек жасады. Сол жылы бізде жақсы күрделі жұмыстар жасалды. Мектебіміз жаңарды. Бізде аралас мектеп болғандықтан орыс сыныптары бар. Осы биылғы оқу жылында Нагимов Алексей деген оқушымыз, 6-шы сынып оқушысы, облыстық предметтік олимпиадада қазақ тілінен 3-ші орын алды. Одан соң облыс басшысы Шалабай ауылдық округіне ат басын тіреді. Негізгі күнкөрісі мал шаруашылығы болған ауыл тұрғындары кәсіпкерлер арқасында жұмыспен қамтылып отыр. Мұндағы ең ірі шаруашылық Шалабай асыл тұқымды мал зауыты. 16 шаруа қожалық бар, 12-14 кәсіпкерлік бар, әртүрлі бал сияқты рамен қымыз өндірумен өндіретін басқа да ұсақ кішігірім кәсіпкерлер жұмыс істейді. Жалпы ауылымыз бойынша әлеуметтік экономикалық дамуы аудан бойынша жоғары алда тұрған ауылдардың бірі болып есептеледі. Өйткені бізде үлкен инвесторларымыз бар. Көрші ауылда Полиметал компания Бақыршық кембадо комбинатында көпшілік адамдардың 50%-ы суда жұмыс істесе, 50%-ы туы Шалабайда, Шалабай шектеу серіктестігінде жұмыс істейді. Халықтың тұрмыс тіршілігі бір қалыпты. Өйткені жұмыспен қамтылған, былай айтсақ жұмыстар жоқ деп айтуға да болады. Асыл тұқым өсіруді қаржы көзіне айналдырып отырған Қуаныш Сүлейменов кәсібін 2006 жылы қолға алған. 15 жылда қазақтың ақбас тұқымын өсіріп келеді. Туған ауылға сый ретінде зауыт атынан соңғы 3 жылда бірнеше ғимарат салынған. Оның ішінде жаттығу залы, тойхана мен қатымхананы атауға болады. Алдағы уақытта жоспарланған жобалар да ауқымды дейді шаруашылық иесі. 2,5 мыңдай аналық бастары бар. Жылқы, қой, байыс парадасымен. Бүгінгі күнде сіз көріп отырсыз, мейрам қарсаңында, тәуелсіздік алдында біздің Шығыс Қазақстан облысының әкіміміз Даниал Кенжетайұлы Ахметов келіп, біз іс сапармен сол кезде біз ол кісіге көрсеткен канадский система бар, Канадан келген Гройсев системасы, сол система дүние жүзінде 56 мемлекетте бар. Қазақстанда бірінші рет біз әкелдік оны. Сол система арқылы таңдап атқан малдарды келешекте, келесі жылы алла бұйырып отырса, откачка 7 дейді асыл түлікке, соған қоямыз. Сол арқылы Қазақстанның 5 облысына осы бұқалардан шыққан тұқымды таратуға дайын боламыз. Ауыл халқының игілігіне жасалар шаралар әлі де жалғасын таппақ. Солардың қатарында мәдениет үйі мен балабақша салу жоспарда тұр. Назира Дақ, Ерсай Сәттібаев, Алтай Ақпарат.